Сартау шағын ауданында жаңа мектеп ашылды. Мектеп 900 балаға арналған. Осы мектептің ашылуымен біз мына Зашағандағы 10-шы мектеп пен 47-шы мектепті оқушылардың 3 ауысымды мәселесін шештік. Сонда біздің елбасымыздың біздің алдымызға қойған міндет 3 ауысымды мектептердің мәселесін шешу жөніндегі жұмыстың нәтижесі осы. Енді алдағы уақытта біздегі апатты жағдайдағы мектептер бар. Оған бүкіл құжаттамалар дайын. Осы көктемде жазда тағы да мектептер салынады. Бүгінде жаңа мектептің оқушыларға білім беру үшін қажетті құрал жабдықтармен жабдықталған. Қаңтар айынан бастап оқу процесі басталмақ. Бүгінде білім беру ошағы 1100 оқушыны қабылдап үлгерген. Екі ауысымда оқимыз. Бұл әрине осы Сарытау тұрғындарының халқының оқу балалары 10-ші мектептен бізде балалар қабылдап отырмыз. 47-ші мектептен балалар қабылдап отырмыз. Қазіргі таңда 56 педагог жұмыс жасап жатыр. 9-ы жоғары санатты. 22-сі бірінші санатты мұғалімдер. Сондай-ақ мектеп жанынан арнайы даярлық орталығы да өз жұмысын бастамақ. Ата-аналар қауымы мектепті аралап көріп, жаңа нысанға бұлай деп баға берді. Ашылып жатқан мектеп өте жақсы. Жаңадан ашылып жатыр ғой. Елбасымыздың ұйғарымына қарай мінекей біздің Сарытау микрорайоны өте жақсы мектеп ашылып жатыр. Қуаныштымыз. Облыс көлемінде 3 ауысымда оқитын 5 мектеп бар. Олардың қабырғасында 2000-нан астам оқушы білім алуда. Сондай-ақ апатты деп танылған 5 білім ошағы анықталып отыр. Аталмыш олқылықтарды жою мақсатында облыс көлемінде 3 мектептің құрылысы басталмақ. Айта кетейік, осы Сарытаудағы мектеп ең шулы құрылыс болды. Алғаш істі бастаған мердігердің жұмысы оқсамай, ісі сотқа дейін жеткені, кейін құрылысты басқа мердігер жалғастырғаны көпшіліктің есінде. Бастысы нысан қолданылуға берілді. Баянды болсын дейміз. Ажар Хамитова, Ербол Аманшин, Рустам Джумашев, ТДК «Рек» телеарнасы.